Астана іргесіндегі Қараөткел тұрғындары ірі бұршақтан зардап шеккен үйлерін қалай қалпына келтірерін білмейді. Өткен аптада елордада бармақтай бұршақ жауып салдарынан Қараөткелдегі 200-ден астам баспананың шатыры тесіліп, төбелері опырылып түскен. Бүгін партиямыздың қоғамдық қабылдауына өтініштермен келген Қараөткел ауылының тұрғындарының шағымы негізінде Целиноград ауданының әкімдігіне келген болатынбыз. Бұл жерде құзыретті мемлекет қызметкерлерімен, оның ішінде аудан әкімімен, Дарын Сабырғалиұлы, басқа да азаматтармен жолығып, осы мәселені көтерген болатынбыз. Соның нәтижесінде жақын аралықта аудан деңгейінде төтенше жағдай жариялау жөніндегі комиссияның отырысының жүргізілуін талап еткен болатынбыз. Жергілікті тұрғындар жапа шеккендігі жөніндегі фактілерді тіркеу, оларға материалдық әлеуметтік көмек беру жөніндегі талаптар жүзеге асыру мақсатында осындай іс-шара жасалды. Енді бүгінгі мақсатымыз Целиноград ауданы деңгейінде Қараөткел халқының тұрғындарының шағымы негізінде төтенше жағдайды қайтада қарастыру жөніндегі комиссия құру бойынша талап қойдық. Бұл жөнінде жақын аралықта әкімдіктің жауабын күтеміз. Осының негізінде жергілікті тұрғындардың жаңа жиынын жасауды жоспарлап отырмыз.